Павлодар ауданының бірқатар шаруа қожалығы кеңейіп көгөніс қоймасын салуды жоспарлап отыр. Бұл туралы жұмыс сапарымен Павлодар ауданын аралаған облыс әкіміне шаруалар айтты. Күзгі өнім биыл қандай болмақ? Тілшіміз айтсын. Облыс әкімі Әбілқайыр Сқақов алдымен Асхат шаруа қожалығына келді. Әлемдегі ең ұзын суару машинасы осында орналасқан көрінеді. Жаңа технологиялық құрылғы күздегі өнімнің мол болуына септеседі деп күтілуде. Қай жерде шығарылған? Испания. Испания. Ана еңбек өнімділігі мына жерге жоғары ма? Производительность больше, да? Әрине жоғары. Сколько гектаров? 245-250 гектаров. Машины. Да, ну вот сколько полива за сезон даете? Фронтальный полив. Ну это от погоды зависит. В среднем. 8-9, да. 8-9 поливов, да, делаете? Да. Это получается где-то 3 полива в месяц? Бұл шаруашылық бір гектардан 50 тонны өнім алуды жоспарлап отыр. Бұл үшін барлық техника пайдаланылады дейді шаруа. Қожалық енді көкөніс қоймасын салуды жоспарлап отыр. Қанша мың тоннаға қойма болады? 10 мың тонна. 10 мың тоннаға бастауға болады. У нас 700 тысяч, да? Хранение? Да. Нет, хранение у нас около 450 тысяч. Нет, современных. А, современных, да. Современных где? По-моему, вот именно современных. Қанша қоймалардың она... қуаттылығы? 80% вот у нас 407 это общая мощность, в том числе вот 80% вот у нас обеспечено современным. Один из самых, наверное, может даже самый регион номер один по количеству овощехранилищ, почти 450 тысяч тонн, из них около 75-80% это современные хранилища со всей системой климат-контроля, морозильными установками. И мы видим, что ежегодно где-то жылына бір кем дегенде 50 мың тоннаға қоймалардың жүктемелігі ұлғайып бара жатыр. Мұндағы 100 гектар өнім шетелге экспортқа жіберіледі. Шыққан көкөністің 70% ел тұтынушыларын қамтитын болады. 140-120 гектаров. Мына жерде 120-140 гектарда картоп отырғызылады. 7 жыл бойы картоп, сәбіз, қызылша, қырыққабат егеміз. Биыл бірақ пияз салмауды жөн санадық. Енді жаңа фирмамен келісімшартқа отырып, чипсыға картоп отырғызатын боламыз. Жалпы жиналған өнімнің 70% елімізде, 30% шетелге экспортталады. Павлодар ауданында жалпы 341 шаруашылық көкөніспен айналысады. Суармалы жер алқабы 15 мың гектарды құрайды. Жыл сайын 250 мың тонна көкөніс өнімі түседі. Қазір көктемгі егістік жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Астық өнімдері 52%, майлы дақылдар 75% құрайды. Көкөністерге келсек, барлық агротехникалық талаптарды сақтап отырмыз. Жел басылмай тұр, сондықтан 40 қабатты кішкене кешірек отырғызамыз. Келесі кезекте аймақ басшысы Радуга шаруа қожалығына ат басын тіреді. Басшысы Станислав Ким араға бірнеше жыл салып картоп өндірісімен айналысуды қайта бастағанын айтты. Бұдан бөлек Арман шаруа қожалығы да құрылғылар мен технологияларды жаңартқанын жеткізді. 2020 жылы ескі аппараттармен суарғанбыз. Сіз бізге жаңа технологияларға көшу керектігін атап кеткенсіз. Ол орындалды. Жаңа суару техникасын алдық. Біреуі келді, екіншісі маусым айында жету керек. Шілде айында қызылша отырғызамыз. Бәрі ойдағыдай болады. Енді шаруашылық екі көкөніс қоймасын салуды жоспарлап отыр. Жер аумағы рәсімделген. Тұрақты 10 адамды жұмыспен қамтуда. Сондай-ақ әкім Родник шаруа қожалығының жұмысымен де танысты. Где храните? Сколько в год собираете продукт? Сколько тонн? Ну, до 5000. До 5000, да? 5 овощехранилищ. У вас где-то даже 6. Ну, 5 с копеечками там. Ну, ну я готов. Круглый год работать. Ну, 5-6 тысяч. 5-6. Не планируете расширяться? Ну, пока хватает, некуда. Все да? Зажаты со всех сторон. Ну, вы, наверное, основной 80% продаете, да? Ну, у меня магазины. Магазины есть? Да. Где? По Камзину, по Абае. В городе по Адаму, да? Да, и капусту вот они до последнего не продавали, реализовали. Ну, в принципе, и цены мы держим. Ал аудандағы анда шаруа қожалығы 3000 тонна сәбіз сақтауға арналған қойма салып, 1000 басқа арналған сүт тауарлы ферма тұрғызуды жоспарлап отыр. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс Ақпарат, Павлодар ауданынан.